Ассаламу алейкум. Шұқылай арнасын көріп атсыздар. Сіздермен бірге мен Оспан Дәулет. Бүгін бұл видео сабақта біз мынандай телефонның экранын ашып тастадық, көріп тұрсыздар. Жаңа жасап қойғанбыз. Яғни ол қандай? Яғни телефон Samsung A01. Samsung A01 келген мәселесі телефонның егесі телефонның экранын сындырып алған. Мына енді ескі экран жарамайтын, біз енді ашып тастадық. Енді оны ашу не сынып кеткен экран болса, ашуды білетін шығар деген ойдамыз. Енді бұл көбінше бұл видео сабақ мастерлерге арналады, телефон жөндейтін кісілерге. Және мына жерде жаңа экран. Бұл видеоны түсірудегі мақсат бізде мынандай экрандардың A01-дің экрандары екі түрлі болып бөлінеді екен. Қазір экранды қоя тұрайын. Мынау ескі экранды байқаған болсаңыздар, мына жерде мынандай разъемның нелері жоқ, шлиптінде разъем жоқ, яғни платаға жалғанатын разъемдары жоқ, астыңғысында және үстіңгісінде. Бұл ескісінікі разъемы басқаша екен. Кәдімгі айтқанда обычный экрандардан қарағанда, экрандардың разъеммен салыстырғанда мұныкі мынандай жалпақтау болып келеді екен. Одан кейін яғни ескі экранды лақтырып жібермейсіздер, ләжі болса, жаңа экранды салатыңызды салыстырып көресіздер екеуін разъемдарын. Егер екі түрлі болатын болса, ескі экранның андай разъемдарын жаңа экранның шлиптіндегі разъемға ауыстырасыз. Яғни бізде жаңа экранның разъемы кішкентай болды да, телефонға платаға сай келмеді. Бұл платаға және төменгі платаға. Сондықтан астыңғы шлиптіңді және үстіңгі шлиптіңді разъемдарын шешіп аласыздар да, оны жаңа экранның жаңа разъемдарын алып тастап, ескі экранның разъемдарын саласыздар. Мінекей. Пайкмен, фемпайкмен қоюды білетін, фемпайкмен жұмыс істейді білетін болсаңыздар жақсырақ. Егер білмесеңіз, жақсы кім білет, араларыңызда сол адамға апарып қойдыртып аласыздар. Және экранды салсаңыздар, экран сағат болып жұмыс істей береді. Минутына 60 секунд. Мінекей, біздің жаңа экранымыздың шлифті. Осында кішкене бір мәліметпен бөліскіміз келген болатын. Біз жаңа экранды салған соң қазір тексеріп көрсете саламыз. Бетіне стеклосын ұрып қойдық. Қазір экранды салып болған соң, клейлеп болған соң жалғастырамыз. A01 зарядта тұр. Мен қазірше бұлай ауыр адам сияқты бинттеп істелінген сияқты осылай сары немен орақ қойдық. Мастерлер біледі ғой енді бұл нені. Енді қарапайым сіз қолданушы кісі болсаңыз, бұны түсінбейсіз. Енді түсінбегенде телефон жөндеп істеу үшін де кішкене тәжірибе керек болады. Енді видеоға қарап та салып істей берсе болады, бірақ бірінші істеп жатқан адам бәрібірде істейтін мастер сияқты істей алмайды. Сондықтан бұл негізінде көбінше сол мастерлерге арналған видео обзор. Қазір телефон қосылсын. Мінекей телефонда біз паролі бар екен енді бетінде. Экранымыз оқ болып істеп тұр, досымыз айтқандай. Сағатбек болып тұр телефон, экран. Артқа айтатын мінекей. Жаңа телефонымыз A01, ескі телефон, ескі экраны. Жаңа шлифттің разъемы жоқ. Ескі экранның шлифттегі разъемді біз жаңа экранның разъемын ауыстырып салдық. A01 мінекей бізде бүгін ремонтта жатқан. Осылай бір кішкене видео обзор жасадық. Енді көбінше бұл мастерлерге арналған. Егер видео ұнаған болса, пайдасы тиген болса, құрметті коллегалар, видеоны қолдап, әлеуметтік желідегі нелеріңізге, парақшаларыңызға таратыңыздар. Міндетті түрде енді каналға тіркеліп қойыңыз. Сау болыңыздар.